Атырау облысы Құрманғазы ауданына қарасты Көптоғай ауылының кішкентай тұрғыны әлем жұлдызы атанды. Мұқанов атындағы жалпы орта мектебінің үшінші сынып оқушысы Мәриям Ишанғалиева әлемдік модель 2021 халықаралық байқауының бас жүлдесін иемденіп, Тәшкейді толығырақ тілші Орынгүл Махмұт тарқатсын. Қазір менің басымда әдемі, сондай қымбат, әшекей тастармен безендірілген мынадай керемет тәж тұр, көріп тұрсыздар. Ал бұл тәждің шын иесі кім дейсіздер ғой? Мінекей бүгін біздің қонағымыз Мәриям бізге келіп отырып, осы тәждің иесі Сочи қаласында өткен әлем жұлдызы 2021 байқауының гран-при егері Мәриям бүгін бізде қонақта. Қош келдің, Мәриям. Тәжді өзіңе табыстайық. Тіпті өзіңе көркіңді ашып, жарасып тұр. Керемет. Әдемілік өз өзіне деген сенім. Сіз тағы нені байқадыңыз? Бұл Мәриямды әлемге танытуға себеп болған сурет. Алақандай ауылдың қаршадай қызы бала күнінен-ақ суретке түскенді ұнатады. Биылғы шілдеде әлемдік модель 2021 халықаралық байқауына дәл осы суреттерді жолдаған екен. Ал қыркүйекте бірінші орынға ие болып, Сочиде өтетін ақтық сайысқа жолдама алды. Енді міне сол ақтық сыннан да 8 жасар сүйкімді бүлдіршін сүрінбеді. Өзіне сенді, ата-анасының қолдауын сезді. Өзі томаға тұйық, көп сөзді ұната бермейді. Десе де камера қосылған сәтте бойын тіктеп, түрлі күйікке ене кететін әртістік шеберлігі оның сөздің емес, істің адамы екендігін айқын дәлелдеп тұрғандай. Сырттай қарап тұрдым, өте жоғары болды деп айтамын. Себебі ол жерде біз үйден шыққан кезде Мәриямға, сен ол жерде сені ешкім танымайды, сен ешкімді танымайсың. Тек қана өзіңді ғана көрсете біл, ол жерде деп біз үйден сөйтіп үйретіп шығардық. Үйден өзіміз шыққан кезде сондай сахнада жүріс-тұрысы, өзін өзі ұстауы, қарапайымдылығымен Мәриям әділқазылардың көңілін баулап алды. Әлемдік модель 2021 байқауына биыл төрткүл дүниенің 40 елінен үміткерлер қатысуы тиіс еді. Бірақ жаһанды жайлаған пандемияға байланысты тек 25 үміткер бақ сынады. Оларға 7 әділқазы төрелік етті. Мәриям 6-9 жас аралығындағы қатысушылар арасынан топ жарды. Қоржында 2 бірдей жеңіс. Жер шарының супермоделі 2021 аталымында иеленді. Әрі осы байқаудың бас жүлдесінде қанжығаға байлады. Осылайша Көптоғайлық кішкентай ару әлем жұлдызы атанып шыға келді. Байқау бөлімдерінің бірінде Мәриямға сурет салу тапсырмасы беріліп, ол ойланбастан мына әдемі туындыны салып шықты. Байқау барысын жіті бақылап жүрген психологтар Мәриямның бұл суреті арқылы оның шығармашылыққа жақын, қайратты, өзіндік ой-пікірі қалыптасып үлгерген бүлдіршін екенін аңғарып, оң бағалапты. Мәселен, суреттегі мына арал арқылы Мәриям өзі мекен ететін айналасы көлшік суларға толы Көптоғай ауылын бейнелеген болуы бек мүмкін дейді анасы. Ал келесі бөлімде қазақ нақыштары көркем бейнеленген ұлттық киіммен адай күйінде дефилеге шығып, өзгелерді таңдай қақтырыпты. Аталар мен психологтар жұмыс жасады. Конкурс өте қиын болады, қатал болады. Бірақ жаңағы менің балам жеңіліп қалды, менің балам жеңді деген ата-аналардың арасында бақталас болмасын деген оймен олар психологтар мен ата-аналар каждый ата-анамен жұмыс жасады. Бірінші күні жаңа ата-аналардың кездесуі болды, екінші күні олардың бастапқы танысу, кездесуі болды. Сосын жаңа сол күнгі түсте 12-лерде оларша психологтар балдарға сурет салдырды. Жаңа кестіні қалай пайдаланады, бала бояуды таныма, қалай ойын білдіреді, қалай жасайды деген оймен олар өздері түгел сурет салдырды. Үшінші турда бұлар жаңа фотоға түсу болды. Лимузин мен Краснодарушкіде суретке түсті. Мәриям бос уақытында би үйірмесіне қатысады. 3 жасынан бастап дәрігер болуды армандайды. Әзірге әлі де сол арманына қадал дейді анасы. 6 айлығында өмірге келіп, жарық дүниені көруге асыққан шынашақтай қыз әзірге әке анасының жалғыз еркесі. Тартымды келбетімен, сүйкімді кейпімен, жұмбақ мінезімен қазылар алқасын сүйсіндірген Мәриямды енді Мәскеу төрі күтіп тұр. Анығында Ресей астанасында 2022 жылдың мамыр айында өтетін байқауға шақырылды. Ал түрлі әлемдік деңгейдегі продюсерлер кішкентай ханшайыммен жүздесіп, бірлесе жұмыс жасауға ниетті. Бізде алғашқы қадамын нық басқан балақайға сәттілік тіледік. Орынгүл Махмұт, Артур Бұтпанов, жаңалық қызметті.